Қазақстан бойынша қазір 2 миллионға жуық зейнеткер бар. Біріккен ұлттар ұйым объектіген айтулы датада ерен еңбек еткен жандарға құрмет көрсетіліп, кейінгі ұрпақ үлгі тұтуы қажет. Осыған орай бүгін шаһарда қазыналық қарттардың мерек құрметіне түрлі мәдени шаралар өтуде. Қарттар күніне орай Қайрат Рысқұлбеков атындағы саябақта мерекелік концерт өтті. Облыстық ардагерлер ұйымы ұйытқы болған шараның басты мақсаты қоғамдық қызметте жүрген үйде отырған қарттардың басын қосып оларға мерекелік көңіл күй сыйлау. Қоғам дамуына қосқан үлестері үшін алғыс айту. Сый құрметке бөленген қариялар да дән риза болып тарқасты. Еңбектің арты алтын демалысқа ұластырды. Міне мейрам болып отыр. Бұ да қоғамдың бізге берген, қоғам халқының ке бір жайнаған жәрдімдері. Қазір өңірге қарасты екі қарттар үйі бар. Жас келгенде жақындары жат болғандарға мемлекет қолдау көрсетеді. Дегенмен баспанасы болса да әлеуметтік жағдайы төмен жандар жетерлік. Осыған орай мереке қарсаңында оларға көмек қолын созамыз деген қайырымды жандар бар. Аудандар мен Тараз қаласында қайырымдылық қорлары арқылы біреттік материалдық көмектер көрсетілуде. Енді қыстың көзі қырауда дегенде жаңағы отынмен, сұйық отынмен, қат отынмен, азық түлікпен, жемшеппен дегенде сол әкімдіктердің тікелей ұйымдастыруымен көмектер көрсетілуде. Ал қарттарға арналған шара ән жырмен ғана шектелген жоқ. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Бекболат Орынбеков қоғам дамуына сіңірген еңбегі үшін бірқатар қарияларға аймақ басшысының арнайы грамотасын тапсырды. Бұдан бөлек қарттар қала әкімі Қайрат Досаевтың қолынан құрмет қағазын алып, ардагерлер ұйымының 30 жылдық мерекелік медалімен марапатталды. Ақсәуле Әбітай, Санат Айалбек, 77 News.